Еліміз бойынша оңтүстіктен солтүстік өңірге қоныс аудару жұмыстары жалғасуда. Осы мақсатта қала және аудандарда 19 мен 21 сәуір аралығында солтүстік өңірлерден келген жұмыс берушілердің қатысуымен бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтеді. 2014 жылдан бері солтүстік шығыс Қазақстан облыстарына сыр өңірінен 2000-нан астам отбасы қоныс аударыпты. Әрине, олардың арасында түрлі себептермен елге оралғандар бар. Бірақ басым бөлігі жергілікті жердің ауа райына бейімделіп, сол аймақтың тұрғылықты тұрғынына айналған. Солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан, Павлодар, Қостанай, Қарағанды, Олтау және Абай облыстарынан келген мамандар әр түрлі сала бойынша 3000-ға жуық бос жұмыс орындарын ұсынып отыр. Бұл өңірлерде негізінен ауыл шаруашылығы, білім, денсаулық, қызмет көрсету салаларында кадр жетіспеушілігі айқын сезіледі. Енді қоныс аударушыларға мемлекет тарапынан қандай көмек көрсетіледі деген сауалға тоқталсақ, біріншіден әрбір отбасы мүшесіне 241.500 теңге көлемінде бір реттік материалдық көмек беріледі. Сондай-ақ тұрғын үй сатып алуға, салуға немесе алғашқы жарна ретінде пайдалануға тұрғын үй құнының 50% ұсынылады. Алғашқы бір жылдың ішінде үйді жалдау ақысы мен коммуналдық қызметтердің ақысын төлеп береді. Ал жұмысқа жарамды азаматтар мамандығына сай жұмысқа орналастырылады. Былтырғы жылы келген кезде осы облыстан, Қызылорда облысынан, Қазалы ауданынан 3 семья, Байқоңырдан 1 семья, Шымкент қаласынан 1 семьяны алып кеткен болатынмын. Жалпы бас аяғы 6 семьяны өз ауылыма алып, бюджеттен берілетін бүкіл квоталарын рәсімдеуге де, үйлерін рәсімдеуге де өзім жетектеп, рәсімдеп, көмектесіп, квоталарын алып беруге жәрдемдестім. Жалпы келемдеушілер, көшіп келушілерге көшіп келдің, енді өзіңді өзің көр деген болмайды. Біз өзіміз акимат саласынан болсын, басқа салада болсын, қашанда көмегімізді аямаймыз келген кезде. Бір жыл кішкен аяғынан тұрып кеткенше біз көмектесеміз. Алдыңғы жылдары осындай тәжірибе жасап, солтүстікке барып, сол жақта жақсы қызмет жасап жатқан кісілер де келіп, өздерінің жағдайын айтып, сөйтті. Мысалы, Қармақшы ауданынан бір отбасы көшіп барып, күйеуі, жолдасы, жаңа отағасы, басшысы мектеп директоры болған, ол кісінің әйелі детсадтың меңгерушісі, сондай жақсы-жақсы қызметтерге орналасып кетіп, осындай көшкендеріне өкінбейтін сондайын айтып, мына Байқоңыр қаласынан бұл 18-19 жылдары болу керек, өздерімен қоса 6 отбасын алып кетті, әсіресе мұғалімдерді көп тартты олар сөйтіп. Жақсы орналасып кетіп жатыр біздердің барған кісілер.